Алдымен су үш, жалқаулықты тастаймыз, жаттығуды бастаймыз. Досым, теледидар алдында отыра бермей, бізге қосыл, бірге шынығайық. Алдымен денемізді ұйқыдан оятып аламыз. Ол үшін қолымызды жерге тегізіп, отырамыз, барынша жоғары секіреміз. Міне, бұлай, бір, екі, бір, екі. Қане, бірге қайталайық. Бір, екі, бір, екі. Енді қолымызды жоғары көтеріп түйістіреміз. Алға қарай еңкейеміз, артқа қарай шалқаямыз. Міне, бұлай. Бір, екі, бір, екі. Қане, бірге қайталайық. Бір, екі, бір, екі. Жарайсындар, енді негізгі жаттығуларға көшейік. Қолымызды алға созып, білегімізді айналдырамыз. Міне, бұлай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді жылдамды қосайық. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жарайсындар, достар, енді қолымыз белде, оң аяғымызды көтеріп айналдырамыз. Сол аяғымызды көтеріп айналдырамыз. Міне, бұлай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді аяққа арналған жаттығуды қосамыз. Қолымыз белде, өкшемізбен алған, аяқтың ұшымен артқа жүреміз. Міне, бұлай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді бірге қайталайық. Бір, екі, үш, төрт. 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 Жарайсындар, достар. Енді кезек пайдаласта. Достар, зімбірдің пайдасын білесіндер ме? Оның тамырында А, С, Б1, Б2 дәрмендері бар. Сонымен қатар темір мен кальцийге бай. Суық дегенде зімбір қосылған шай ішсеңдер болады. Асқазан мен зат алмасу жүйесін жақсартады, бірақ бұны көп қолдануға болмайды. Достар, сергітік, пайдалас туралы білдік. Енді бибилік. Би қимылдарын алдымен асықпай қайталаймыз. Бірінші қимыл қолымызды алға созып, оңға солға майысамыз. Міне, бұлай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Екінші қимыл қолымызбен аяғымызды көтеріп түсіреміз. Міне, бұлай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Қолымызды екі жаққа созып, басымызды оңға солға иеміз. Міне, бұлай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Достар, би қимылдары түсінікті ме? Ендіше бірге білейік.
достар, біз көрсеткен бой жазу жаттығуларын жасау үшін арнайы спортзалға барудың қажеті жоқ. Оны үйде-ақ жасауға болады. Келесі кездескенше, сау болыңдар!